Assalamu alaikum, hayırlı geç. Hürmetli, benim süper kurumun diyerim. Kalaysızlar, amansızlar mı? Bugün bizde keremet küştü master class. Aşa tabudan küyüp ketpe degen tahırıp talplayımız. Öte kızıqtı, mağazı tahırıp. Kimnin basında kredit var, karız var. Kim özünün tabısın öz ойлағандай, жоспарлағандай таба алмай жүр. Немесе kim öz белгі бір деңгейде келіп та тоқтап қалды. Немесе ақша табасыз, жақсы табасыз, бірақ ол сізге жұқпайды. Құдай қаласа, осы мәселелерді, осы сұрақтарды бүгінгі мастер-класта мен сіздерге ашып беремін. Сіздермен Алмас Ақын, қаржыгер экономист, түйсікпен жұмыс жасау маманы, рухани жаңару орталығының президенті. Қалайсыздар жандарым, миллионерлерім, өз өмірінің қожайындары, амансыздар ма? Бүгін құдай қаласа, миллионер болуға алғы шартты жасаймыз, алғы шарттарын айтамыз. Миллионер болғанда жай миллионер емес, жүрегінде тыныштығы бар, көзінде нұры бар. Рухани тұрғыдан да миллионер болып қалыптасу үшін не істеу керек, не істеуге болады? Қалай ақша табамын деп, табысты көбейтемін деп күйіп кетпеуге болады, стресске түсіп кетпеуге болады? Өйткені менің қабылдауымда да біраздан болған. Сонымен бірге сырттан да байқап жүремін, жақсы ақша табамын деп кәдімгідей күйіп кеткен, стресске түсіп кеткен адамдарды көрдім жеке өз басым. Тіпті өзім де сол этаптан өттім. Бәрекелді. Ендеше бисмилләге бастайық. Бүгінгі мастер класта қандай маңызды тақырыптарды қозғаймыз? Ол үшін алдымен дәл қазір лайк басып қойыңыз, менің каналыма тіркеліп қойыңыз, подписаться немесе менің осы Instagram аккаунтыма тіркеліп қойыңыз. Және де дәл қазір осы жерде мынау ұшақтың белгісі тұр. Сол ұшақтың белгісін басып 1 5 15 немесе 25 адамға отправить деп жазып қойыңыз. Яғни жіберіп қойыңыз, жарайды ма? Егер YouTube-тан қарап отырған болсаңыз, подлица дегенді басып WhatsApp-қа жіберіп қойсаңыз болады. 5, 15 немесе 25 адамға. Не үшін 5, 15, 25? Тақсан біріншіден, екіншіден солай істейтін болсаңыз, Құдай қаласа, оның қайтарым ретінде, салдар ретінде мүмкін күтпеген жерден үлкен бір табысқа ие боласыз. Бәрекелді. Дауыс 1 мен 10-ның арасында бағалай жүріңіздер, қалай шығып жатыр? 1-1-3-4-5. Қайырлы кеш. Кім қай қаладан қатысып жатыр? Қай мемлекеттен қатысып жатыр? Кім кәсіпкер, кім жұмыскер? Және айлық табысыңыз қанша, жазып қойсаңыздар. Кім, дәл қазір кімде қандай ақшаға байланысты проблема болып жатыр? Жазсаңыздар. Тіпті мастер-класты көріп болған болсаңыз да, кейін көретқан болсаңыз да, комментарға жаза беріңіздер, мен бәрібір оқиым оны. Ақша табудан күйіп кетпе. Тегін мастер-класс. О! Жақсы, Шымкентте студент табысы 0 дейді. Табысым 100 мың теңге, 300 мың теңге, кәсіпкер тұр 80-100 мың теңге, 100 мың теңге. Жақсы, Ақтөбе. Араларыңызда 500 мыңнан жоғары табатындар бар ма? 500 мыңнан жоғары табатындар болса, қол көтеріп қойсаңыздар. Қызылорда, сәлем, наурыз құтты болсын, әмин, Аллаға шүкір. Миллионнан асатындар бар ма? Миллионнан асатындар. Табатын, миллионнан астам табатын кісілер. 150-200 мың. 300 мыңға жеттік, 400 мыңға жеттік, бәрекелді. Үйде декрет отырғанын 100 мың теңге, бәрекелді. Ашандыр жұмсағым келеді. Студент әзірген 0, еш әрсет бейді, менде де 0 болған. Тем болып бірінші курс екен. Атыраудан сәлем, Атырауға дай сәлем. Орал қаласы дейді, бәрекелді. 220 мың, аха. Мен 500-ден жоғары дейді, машалла. Өте қуаныштымын. 1 миллион жоғары ақша табатын болсаңыз, өте жақсы.
Мемлекет қызметкер 138 мың теңге. Жақсы, әзірге 0, 10 мың, қайырлы кеш. Окей. Қуаныштымын, қуаныштымын. Жалпы менің аудиториям, бүгінгі аудитория, қазір 100 мың мен орташа есеппен қарағанда 200-300 мың теңгенің ар жақ бер жағы болып тұр. Бұл не үшін керек? Маған кішкене ориентация жасау үшін, өйткені 2 миллион, 3 миллион тауып жүрген адамдардың сөзін айтатын болсам, сіздер түсінбей қалуыңыз мүмкін. Сол себепті сіздің деңгейіңіздегі, осы деңгейдегі жағын ал сана сезімге байланысты, дүние танымға байланысты мен мәліметтерді беруге тырысамын. Құдай аласа. Мен айына 1 миллион табамын. О, бәрекелді, міне, миллион табатын кісілер бар екен. Өте қуаныштымын. Жақсы, мен қазір комментарийді паузаға қоямын. Енді презентацияны бастайық. Айтпақшы, алдында жаңалық айтып көтейін. Құдай қаласа, 83 топ, юбилей топ болады алдымызда. Кім мына 20 күн марафонға қатыспайған болса, қатысам деген ниеті болса, осы 83-ші юбилей топқа шақырамын. 9 күн қалды. Старт 1-ші сәуір. 1-ші сәуір, сәуір болмай тәуір болмай дейді қазақта. Сол 1-ші сәуір күні иншалла юбилей топты бастаймыз. Кішкене сіздерге құлақ қағыс айтып қойып жатырмын. Ары қарай кеттік. Сонымен бүгінгі тегін Алланың разылығы үшін деп беріп жатқан мастер-класта не күтеді? Бірінші емес, енді бастаймыз. 0, ол мен кіммін? Араларыңызда мені енді бірінші рет танысып жатқандар, бірінші рет көріп жатқан кісілер болуы мүмкін, немесе осы жақында ғана қосылғандар болуы мүмкін. Сол кісілерге мен өзімді қысқаша таныстырып өтемін. Одан кейінгі жоспар бойынша номер бірінші пункт: Аша таудан күйіп кету деген не зат, не ол, оның табиғаты қандай, қандай белгілері бар, осыны мен сіздерге айтып өтемін. Одан кейін екінші пункт бойынша қалай осы АТКК деген сөз, Аша таудан күйіп кету деген сөз, қысқартып айтқаным ғой, Аша таудан күйіп кетудің алдын аламыз, яғни қалай оның алдын алуға болады. Үшінші, фокусты ақшаға емес, онда неге қоямыз? Төртінші, қандай нәтиже болады? Егер сіз бүгінгі осы мастер-класта айтылған дүниелерді өз өміріңізде қолданатын болсаңыз, именно, иә, осы сәттен бастап, 3 айдан кейін қандай өзгеріс болуы мүмкін өміріңізде? 3 ай, 2 ай, минимум 3 ай, максимум 1 жыл. 1 жылдың көлемінде қандай өзгеріс болуы мүмкін? 4-ші, қандай нәтиже болады? Қандай нәтиже болады? 5-ші, бонус сыйлықтар мен сіздерге дайындап қойдым. Сол себепті бүгін бізден бірге болыңыздар. Осындай керемет бізде әдемі программамыз бар. Сонымен, who am I? Мен кіммін? Мен бірінші адаммын, сіздер сияқты. 12 мүшесі бар, екі қолы, екі көзі, екі аяғы бар. Ауылдан шыққан, оңтүстік қазақстан облысы, қазір Түркістан облысы, Мақтаарал ауданы, қазір Жетісай ауданы болды. Сол жерде кішкентай ғана Абай ауылдық округі бар, Жүзімдік. Винсовхоз араларыңызда бар шығар білетіндер. Сол жерде туып өскенмін, сол жерде мектепте оқығанмын, бітіргенмін. Кейін Алматыға 2005 жылы келіп, қаржыгерді экономист мамандығын оқыдым. Одан кейін ғылыми педагогикалық бағытта магистратураны оқыдым. Одан кейін 2013 жылы шетелге барып, өзімнің тәжірибемді көтеріп келдім. Ол Капашвар университеті, Венгрия қаласы. Венгрия елінде, Капашвар қаласында, Капашвар университетінде. Сол экономикалық, қаржылық білімді. Сөйтіп, 2016-ға дейін 5 университетте сабақ бердім. Бір колледж, 5 университетте, 5 жоғары оқу орындарында сабақ беріп келдім. Маркетинг, қаржы, қаржылық менеджмент, экономикалық теория негіздері. Және тағы басқа 18-ге жоқ экономикаға байланысты пәндерден сабақ беріп келдім. Макро, микроэкономика деген секілді көптеген шәкірттер шықты. Тіпті Ресейдің студенттеріне сабақ берген болатынмын. Ресейдің Екатеринбург деген қаласынан келіп бізде оқитын, соларға сабақ беріп, риза болып кеткен қысқаша айтқанда.
сөйтіп 2016-тан 2017-ге дейін ары бері жеке кәсіппен айналысамын, жеке бизнеспен айналысамын деп бел будым. Бір жыл бойы, бір жарым жыл бойы менде минусқа көбірек кіре бастадым. Яғни миллионға жоқ менде қарыз пайда болды. Кейін жаймен осы білім алып, өйткені университетте оқытқан білім ол кәсіпкерлікті немесе жеке кәсіпті бастауды немесе бір қосымша табыс табуға әрине үйретпейді. Ол жерде көбінесе теорияны жақсы үйретеді, а практика аздау болады. Сонда менде практика аз болды, кейін әртүрлі курстарға қатыстым. Сол курстардан үйреніп, кейін жаймен міне рухани жаңару орталығын негізін қалап 2017-нің соңынан бастап жұмыс жасап келеміз. Қазір бізде 4000 астам шәкірт бар. 11 мемлекеттен қатысып отырған. Осы біздің орталық онлайн, офлайн тренингтерді, курстарды өткізеді. Қысқаша осы. 3 балам бар, үйленгенмін, Алматыда тұрамын. Қоңырат алғаймын. Солай. Енді мен жайлы осыны қысқаша апарат, ары қарай жалғастырайық. Сонымен, ақша табудан күйіп кету деген не? Ой, қайда кетіп қалдық? Ақша табудан күйіп кету деген не? Өте қызық дүние бұл. Мен сіздерге қазір төрт бір көрінісін айтып берейін. Біріншіден, ақша табудан күйіп кету деген бұл көп ақша табамын деп стресске түсу. Оның қандай белгілері бар? Бірінші, 24 сағат бойы тек ақшаны ойлау. Ұйықтасаңыз да, тамақ жесеңіз де, қыдырсаңыз да, жолда жүрсеңіз де, так, мына ақшаны қайдан табамын, келесі айға дейін қалай жетсемін, ана кредитке тезірек ақшаны тауып төлеу керек, тағы басқа мұны. Осы бір мәселе қайта-қайта айналып келе береді, миыңызда қозғай бересіз. Бұл бірінші белгісі. Яғни, егер бұны тоқтатпасаңыз, ерте ме кеш пе сіздің мынау жан дүниеңіз немесе санаңыз стресске түсуі мүмкін, күйіп кетуі мүмкін дегенім ғой. Екінші белгісі, өзінің шынайы қалауын, денсаулығын, тыныштығын ұмыту. Өзінің шынайы қалауын, денсаулығын және ішкі гармониясын, ішкі тыныштығын ұмыту. Енді қазір сіздер өздеріңізге былай жазып отырыңыздар да, қазір осылар жазып отырыңыздар, астында жазып отырыңыздар, қайсы сізде бар қазір? Қайсы осы айтылатқан дүниенің ішіндегі сіздің бойыңызда болып жатыр? Біріншісі, 24 сағат бойы тек ақшаны ойлау. Екінші, өзінің шынайы қалауын, денсаулығын, ішкі тыныштығын ұмыту. Бұл екі. Үшінші, өзгелердің қажеттілігі үшін табыс табу. Ата-анасы үшін, туысы үшін, банктер үшін, ломбардтар үшін. Банктер үшін дегені, яғни банктен кредит алдыңыз. Енді сіз сол банктің қажеттіліктерін қанағаттандыру үшін сіз ақша таба бастайсыз. Көрдіңіз бе? Немесе ломбардқа бір сырғаңызды өткіздіңіз, соның анау несі уақыты өтпесін, процент анау создыру деген бар ғой енді. Мен өзім ломбардқа барып көрмеймін, бірақ қатты ломбард жайлы ақпаратты солай қасымда адамдардан естеймін. Ойбай, анау сырғамды қалдырған едім, бүгін соңғы күн, бүгін төлемесем анау сырғамды аламай қаламын, сондықтан бір айға создыруым керек, маған ақша бере тұршы дегендер бар. Сосын көке кезет деген сондай микрокредиттік, микрозайымдық ұйымдар бар, соларға кәдімгідей адамдар. Яғни сол өзгелердің қажеттілігі үшін табыс табады. Бұл адамдар да ерте ме кеш пе күйіп кетуі мүмкін. Түсініңіз ба? Бұл үш. Егер үш сізде болатын болса, үш деп жазып қойыңыз. Ата-анасы үшін осы тіпті ата-анасы сұрамаса да, менің әкеме көлік керек деп, жаңағыдай ойбай көлік алып беруім керек, қалай болса да сөйтіп кредит алады. Кредитке көлік алады.
Содан кейін соны төлеумен бүкіл ақшасын 80-90% соған жұмсайды. Туысқандары үшін ойбай анау туысым ондай керек, андай керек, мындай керек. Ойбай 8 март, 22 наурыз, жаңа жыл. Дереу бүкіл анау 30-33 туысқанның бәріне бір сыйлық алып шығады. Хача оларға керегі де жоқ та негізінде. Яғни 80-90% ғой солда табыс табудағы негізгі мақсат сол болып тұр. Келесі 4-ші бұл табысын өзгелермен салыстырып жарысу үшін. Табысын өзгелермен салыстырып жарысу үшін. Так, менің табысым қазір 2 миллион теңге. Хотя оған айына 300 мың 400 мың жетеді, бірақ оның табысы 2 миллион теңге де, есептеп ана бір Инстаграмнан көреді, ананы көреді, мынаны көреді. Оны естіп қалады, бұның табысы 4 миллион екен де. Нағып оныңкі 4 миллион, неге менікі 2 миллион? Давай жарысамыз. Мен де сен сияқтымын, сен де мен сияқтымын деген секілді салыстырып жарыса бастайды. Ол кезде ол адамның күйіп кету ықтималы жоғары болады. Неге? Өйткені іштей стресс пайда болады. Ол шынайы қалау ол емес та. Осы 4 пункте қараңыз. Осы 4 пункте шынайы қалаудан шықпайды. Шынайы мына жүректен шықпайды олар. Сондықтан да адам ерте ме кеш пе стресске түсіп кетуі мүмкін. Түсіндіңіз ба? Тіпті мысалы 200-ге жуық ғылыми зерттеулер жүргізген екен да, мына кредит қарыз алған адамдардың жағдайы түйсік деңгейінде стресске түседі екен. Түйсік деңгейінде стресске түседі. Өзіңіз байқаған шығарсыз, кредитке дейін кімнің кредиті бар, кімнің қарызы бар. Қарызға дейін, кредитке дейін бір өзіңіз жеңіл сезініп жүрдіңіз да, а қалай қарыз кредит алдыңыз? Сол сәттен демей-ақ қойын, сол күннен бастап бір нәрсе артыңызда басып тұрған секілді. Немесе көтеріңізден біреу ине тығып атқан секілді, ой, есінен шығарма, 22-сіне кредит, немесе қай күнге енді білмеймін ғой, әлгіндер қалай, 30-ына кредит деген секілді. Түйсік деңгейінде ол стресске түседі екен. Содан кейін оның иммунитеті нашарлайды екен, содан кейін ол ауыра бастайды екен. Міне, көрдіңіз ба? Сондықтан да осындай дүниелер бар екен. Бір түсінікті ма? Менде кредит бар дейді. Ой, жаным ау. Не үшін алдыңыз кредитті? 24 салтпай ақша ойлаймын дейді. Ой, ой. Енді кімде осы төртеуінің осы төрт пункттың нешеуі бар сізде дәл қазір? Мойындаңыз. Өзгеріс мойындаудан басталады. Өзгеріс мойындаудан басталады. Менде мына осы 4 пункттен мен өткенмін. Бәрі бар дейді. Аха. 1 2 3 1 2 4. Жақсы. Я түсінікті. Аха. Бәрекелді. Онда жалғастырайық ары қарай. Енді қалай АТКК, яғни ақша табудан күйіп кетудің алдын аламыз? Қалай ақша табудан күйіп кетудің алдын аламыз? Осы жайлы мен сіздерге қазір жасылап тұрып түсіндіріп берейін. Қалай күйіп кетпеу керек? Қалай стресске түспеу керек? Өте маңызды құнды ақпарат, жазып алыңыздар. Және достар, лайк басып бөлісіп отырыңыздар. Отправить. Міне, мына жерде белгі тұр, ұшақтың белгісі. Иә, соны басыңызда бір 10 досыңызға жіберіп қойыңызшы, дереу дәл қазір қосылып көрсін. Өйткені мен білемін, қазір білесіз ба, бұрын 5-тен 1 еді, кейін 3-тен 1 болды. Қазір 2-де 1 адамның басына кредит бар екен ғой. Алла сақтасын дегенмен де бұл үлкен мәселе. Сонымен бірінші не істеу керек? Жазып алыңыздар. Өте маңызды құнды ақпарат. Айтпақшы, кім отправить етті? Кім достарына жіберіп қойды? Плюс қойып қойсаңыздар. 5 миллион қарыз бар. Уже күйіп кеттім. Айналып сол сумадан шыға алмай қалдым. 7 жыл мойындау керек. 7 жыл дейді.
Жақсы түсіндім. Бүгінгі эфирге қош келдіңіз. Бүгінгі эфир менің ойымша сізге жол көрсетеді. Бірінші, қарыз кредит алуды доғару. Қарыз кредит алуды доғару. Қарыз кредит алуды доғару. Егер сіздің қазір бойыңызда қарыз болатын болса, кредит болатын болса, соны жабу үшін кредит қарыз алмаңыз. Керек емес. Одан айта басқа жолдарын іздеңіз. Қарыз кредит алуды доғару. Неге? Өйткені мен жаңа айтып өттім. Түйсікте ол стресс тудырады. Стресс иммунитетті төмендетеді. Иммунитет төмендеген кейін түрлі ауруларды тудырады екен. Екінші, қарызға енді табыс тауып жатсыз ғой. Қарызға табысыңыздың 10%-ne дейін ғана беру. Мысалы, айына 100 мың теңге табатын болсаңыз, соның 10%-ы 10 мың теңге болады. 10 мың теңгеден артық қарызға бермейсіз ешкімге. Біреу сұрап келсе, 20 мың теңге. Мен саған 20 мың теңге бере алмаймын, бірақ мен саған 5 мың, немесе 10 мың теңге бере аламын дейсіз. Максимум 10 мың теңге бере аламын дейсіз. Алса алды, алмаса қоя салады, ешнәрсе етпейді. Ал егер ақша үшін ренжіп жатса, онда проблема сізде емес, ол кісіде. Осыны оғынып алайық. Ал егер 500 мың теңге табатын болсаңыз, оның 10% қанша болады? Кім біледі, кім жазады? 500 мың теңге табысыңыз бар, оның 10% қанша болады? Содан артық қарызға ақша бермейсіз, ешкімге бермейсіз. Өзіңіздің мойныңыздағы қарыздан құтылмайынша, кредиттен құтылмайынша, ешкімге қарыз бермейсіз. Ешкімге. Түсініңіз ба? Әрбір тиынды теңгені жинап, мүмкіндігінше қарызды жабуға қолданыңыздар. 50 мың теңге дұрыс, 500 мыңның 10% 50 мың теңге. Егер сіз ай сайын 500 мың теңге табатқан болсаңыз, 50 мыңнан артық ішіңе қарыз ақша бермеңіз. Келістік қой, бұл екінші кеңес. Сіздердің дәл қазіргі мынау жағдайыңызды түсейтін екінші кеңес. Ары қарай кеттік. Үшінші, ақша. Бұл сіздің әлемге берген құндылық көлемінің салдары. Мысалы, сіздің айлық табысыңыз 500 мың теңге. Олай болса, сіз 500 мың теңгеге сәйкес мына әлемге құндылық беріп жатсыз деген сөз. Түсіндіңіз ба? Егер сіз 200 мыңға сәйкес құндылық берсеңіз, 200 мыңнан артық табыс таба алмайсыз, бірақ 200 мыңды сіз табасыз. Оңай тиімді жолдармен табасыз. Қанша құндылық бересіз, сонша табыс табасыз. Яғни сіздің негізгі мақсатыңыз ақшаны қалай көбейтемін деген емес, қалай құндылықтарды өсіремін. Қалай мен мынау беріп атқан құндылықтарымның көлемін өсіремін. Сонда сол беріп атқан құндылықтарының көлемі сізге айналып, салдар ретінде құндылық ол себеп, салдар ол ақша болады. Сондықтан сіз миллион теңге тапқыңыз келсе, миллион теңгеге сәйкес құндылық беруді ойлаңыз. Түсіндіңіз ба? Енді ары қарай 3 мысал келтірем. Арнайы сіздерге дайындап қойдым 3 түрлі мысал. Мысалы, мен неғұрлым көбірек адамға білім берсем, үйретсем, сәйкесінше табыс ретінде доллар, евро, теңге көбейеді. Менде доллар, евро, теңге көбейеді. Қазір мен шетелге де сабақ беріп жатырмын ғой. Олар да евро, доллар да солай аударып жатыр. Қырғызстанда бар, Түркияда бар, Ресейде бар, Латвияда бар, Жапонияда, Кореяда бар, Монголияда бар. Олар теңгемен аудармайды. Олар өздерінің сол доллар немесе евромен аударады. Құдайға шүкір, қазір ол да түсіп жатыр. Мысалы, қараңыз. Мысалы, мен университетте
Bir жылда 200-ге жоқ 200 шәкіртке 200 студентке сабақ беретінмін. Және сол үшін ай сайын 130 мың теңге алатынмын. 130 мың теңге алатынмын. Оны жаңадай бір жылға көбейтетін болсақ, 1 миллион 300 мың теңге. 200 шәкірт маған 1 миллион 300 мың теңге әкеліп отыр жылына. Сосын мен ойладым. Тек мен 2 миллион теңге табуым үшін жылына қанша шәкіртке сабақ беруім керек? 400 шәкіртке сабақ беруім керек, дұрыс па? Сосын мен қосымша басқа университеттерге сабақ бере бастадым. Параллельді басқа университеттердің шәкірттеріне сабақ бере бастадым. Сәйкесінше менің айлық табысым өсті. Мына жақтан 130 мың алам, ар жақтан 80 мың, 50 мың алам дегендей ғой. Көрдіңіз ба? Немесе курсқа, біздің курсымызға, иә, біздің курсымызға 10 адам жазылса, сәйкесінше соған сәйкес ақша түседі. Ал егер мен оны қалай енді ақшаны көбейтем деп емес, қалай курсқа жазылушылы жазылатын адамдарға көбірек курсқа түскен адамдарға білім беретін болсам, сәйкесінше ақша да сой көбейеді. Яғни араларыңызда ұстаздар бар ба? Ұстаздар, білім беретін, үйрететін мұғалімдер, мектеп мұғалімдері, колледж, университет оқытушылары бар ма араларыңызда? Міне, сіздерге осы мысалды қолдануға кеңес беремін. Ары қарай екінші мысал. Екінші мысал. Мысалы, бірінші мысалда құндылық ол білім. Білім беру, үйрету. Менің ойымша ең жоғары құндылық осы. Енді ұстаздар үшін де. Келесі екінші мысал, пол жуатын адамның айлығы. Енді пол жуатын адамды алайық. Я мен мұғалім емеспін, я мен банкер емеспін, я мен пәленше емеспін деген кісілерге сондай мысал келтіріп атырмын әдейі. Мысалы, пол жуатын адам, араларыңызда бар ма пол жуатын адам, немесе пол жуатын офисте болсын, компанияда болсын, айырмашылық жоқ, астанада болсын, таныстарыңыз бар ма? 2+ қойып қойыңыз, 2+ болып қойыңыз. Аха, жақсы. Ағылшын тілін білімін үйретемін дейді. Тамаша, мінекей, күшті. Пол жуатын адамның айлығы 100 мың теңге. Иә? Бұл адамның құндылығы не болып табылады? Сол 100 мың теңгеге сәйкес, ол бір құндылық беріп атыр ғой. Сол компанияға, сол офиске, сол асханаға, сол ресторанға, иә? Бұл пол жуатын адамның құндылығы не болады? Жазып беріңіздерші. Қандай құндылық үшін олар табыс табады, ақша алады? Кәнеке, логиканы қосайық, түйсікті қосайық. Кәнеке, бар дейді, ай бәрекелді, базы адамда бар, ә, таныстары бар. Пол жуатын адам қандай құндылық беріп жатыр? Тазалық, ай бәрекелді, жаным сол. Хакуна матата, мәссаған, тазалық, дұрыс айтасыз. Ол тазалық құндылығын беріп атыр. Тазалық құндылығын беріп атыр. Енді қараңыз. Ол тазалық құндылығын бір офиске ғана беріп жатыр да. 100 мың теңге алып жатыр. Енді сол пол жуатын әпшеміз, әпшеміз дейік, немесе қарындасымыз ба, екі офисті тазартса, оның айлығы 200 мың теңге болады. Салыстырмалы түрде. Түсініңіз ба? Енді екеуден артық ол физикалық тұрғыда шамасы жетпейді. Бірақ ол ойлап отыр, енді мен 500 мың теңге тапсам екен деген ой келді. Ендеше ол адам не істеу керек? Құндылықты көтеру керек. Құндылықтың көлемін көтеру керек. Бірақ ол физиологиялық тұрғыда оған жетпейді. Дұрыс па? Ол бір сәтте 4 офисті тазарта алмайды. Не істейді ол? Ол не істейді? Ол былай жасайды. Мынау жұмысы жоқ, үйде жүрген, үйде отырған, жұмыс таппай жүрген барлық жаңағы туысқандарына, таныстарына звандап шығады. Мен саған жұмыс тауып беремін. Аптасына 2-3 рет барып
пол жуасың мына офистің, осының жаңағыдай айлық саған 80 мың теңге болады. Келісесің ба? Я келсем, конечно. Ну все тогда. Сөйтіп 10 адам жинап алады. 10 адам жинап алады да, 10 өзі сөйтіп ана офистермен сөйлеседі, келісімге келеді. Сөйтіп не істейді? Ана адамдарға айтып отырады, сен мына офиске барасың мына күні, сен мына офиске мына күні барасың деп. Сөйтіп 10 адам, 10 адаммен ана офиспен келіседі 100 мың теңгеге. 20 мың теңгесін өзіне алып қалады да, 80 мыңды әрқайсына беріп шығады. Сонда 10 адамның 20 мың теңге ол қанша? 200 мың теңге. Өзінің 200 мың теңгесіне тағы да 200 мың теңге қосылды. Не болды? Вуаля, 400 мың теңге болды. Мінекей. Яғни ол не істеді? Ақшаны қалай көбейтем деген жоқ. Ол ойлады, так, көбірек құндылық беруім үшін не істеуім керек? Ал отшы осылай адамдардың арасында жаңағыдай жұмыс тауып берейін и осылай істейін деп. Сөйтіп бір кісі біздің марафонда оқыған, бір кісі миллион теңгеге жеткізген осы әдіс арқылы. Енді миллион теңгеге сәйкес құндылық берді ол адам. Басқа адамды алдау емес пе? Олай істеу мүмкін емес. Оп-о, все, сәлем айт болды мына жерде. Енді осындай ойлау жүйемен точно сіздің ақша табуыңыз қиын. Мына ойдың өзі реально сізді тоқтатып жатыр. Жаным ау, сіз не істеп жатырсыз ана жерде? Өзіңіздің мынау не деуші еді, уақытыңыз бен энергияңызды бағаламай отырсыз ғой сіз. Сіз не істедіңіз? Ана жұмыссыз отырған туысыңызға жұмыс тауып бердіңіз, ол бір. Екіншіден, сіз жұмыс берушімен сөйлестіңіз. Энергия кетті, уақыт кетті, барып келетін таксиге ақша кетті. Сондықтан ол жерде сіз қызмет көрсетіп жатсыз. Сондықтан сіз екі жаққа да құндылық беріп жатсыз. Офиске жаңағы тиімді бағада пол жуатын адам керек, ал анау танысыңызға жұмыс керек. И все. Жақсы емес па? Қазіргі ой мысал ретінде айтылып жатыр, және де бұл практикада алынған нәрсе негізінде. Практикада бұның барығы болған, жандағым сол. Ары қарай кеттік. Яғни менің мысалым сол кезде мен айттым, мен жылына 200 шәкіртке емес, 3000 шәкіртке сабақ бергім келеді дедім. Жылына 3000 шәкіртке сабақ бергім келеді дедім. Сөйтіп не істедік? Былтыр 2020 жылы 2850 шәкіртке қол жеткіздік. Бір жылда 2850 шәкірт бізден білім алды. Арманым мені жаймен орындалып отыр. Енді жаңа жоспар құрдық. 6000 бір жылда қалай енді 6000 шәкіртке білім бере аламыз? Міне, осы жолда қазір қызмет етіп жатырмыз. Міне, сонда сіздің жолыңыз жеңілдейді. Түсіндіңіз ба? Енді келесі үшінші өте маңызды мысал, енді бұл табиғатпен байланысты. Бұл енді мынау логикалық мысал деп қойыңызшы. Ағашты алыңыз, ағаш. Ағаш бұл құндылық деп есептеңіз. Иә, мысалы қандай жеміс ағашын жақсы көресіз, жазыңыздар. Кім қандай жеміс ағашын жақсы көреді? Алма, алмұрт, жаңғақ. Тағандай ағаштар бар. Құрма, иә? Мысалы, мен алма ағашын алып отырмын. Алма ағашы ол құндылық. Сөйтіп, бір алма ағашын өсіретін болсам, орташа есеппен мен 50 килограмм алма аламын. 50 килограмм алма аламын деп есептейік енді. 50 килограмм алманы, алма бұл ақша деп есептеңіз. Ағаш бұл құндылық, алма ол ақша. Енді
Мен 500 килограмм алма алуум үчүн, я? 500 килограмм алма алуум үчүн не істеуим керек? Канча агач отургузум керек? Слива, алмурт, вишня, алмурт, өрүк, чие, черешня. Ой, керемет жан. Жаксы вкустарыңыз, күчтүү экен. 500 килограмм алма алуум үчүн канча агач отургузумуз керек? Ким айтады? Эгер мен ар бир алма агачтан 50 килограмм алатын болсам, 500 килограмм алуум үчүн дұрыс 10 алма ағашын отырғызуым керек. Дұрыс айтасыз. Яғни, мен не істеуім керек? Мен ана бір алма ағашынан 500 килограммды қалай аламын деп ойлағаннан гөрі, иә? 10 түп алма ағашын қалай өсіруім керек? Қай жақтан алуым керек сол 10 түп мықты, күшті сорты күшті алманы қайдан алуым керек, қалай өсіруім керек деме аңсатын болсам, иншалла қанша жылдан кейін алма несі жемісін береді, өз 3 жылдан кейін ба? 3 жылдан кейін мен не істеймін? 50 килограмм емес, 500 килограмм алманы алады екен жеміс ретінде. Көрдіңіз бе? Вот мұны. Міне осы біздің мынау күйіп кетудің алдын алатын жол осы үш жол қайталап өтем. Бірінші жолы ол қарыз кредит алуды доғару, екінші жолы қарызға табысынан 10%-ке дейін ғана беру, үшінші жолы ақшаны сіздің әлемге берген құндылықтың көлемі ретінде қабылдау. Сонда сіздің мынау көңіл күйіңіз жайыңызда болады да. Анау біз ана ақшаны қалай табамын, ақшаны қалай өсіремін дегеніміз, бұл анау 50 килограммдан артық бермейтін алма ағашынан маған 100 килограммды қашан бересің, 200 килограммды қашан бересің деп отырумен тең да. Немесе жылына бір рет бұзау туатын, немесе лақтайтын, қозылайтын ешкі қойдан жылына 3 рет, 4 рет қашан маған туып бересің деп шарт қойғанмен тең. Сонан кейін не болады? Ішкі сыртқы фактор бір-біріне үйлеспейді да, сөйтіп замыкание болады. Қайда? Мына жақта. Сонымен кейбір адамдар шыдай алмай ішіп кетеді, шегіп кетеді, бұзылады, депрессияға түсіп кетеді, стресс анау мынау, енді Алла сақтасын одан. Сол стресске түспеу үшін, соның алдын алу үшін мен сіздерге осы Алланың разылығы үшін беріп жатырмын. Арғалай кеттік. Бұл біздегі бүгінгі екінші пункт. Жандарым, кер байланыс бәрі түсінікті дұрыс қабылдаватсыздар ма? Бәрі түсінікті болып жатыр ма? Түсінікті болып жатса, я, вот, шоқ деген белгілерді қойыңыздар. Керемет дейді. Бәрекелді. Қойсаңшы, ой. Өте күшті шутқаңыз, не айты деп қойады ғой. Аха. Зың. Уа! Оңтүстіктің адамысы ғой деме. Шымкенттің қыздары зың-зың деген. Жақсы. Біз класстастар болып жүрген кезде қалай жағдай десе, зың ғой, зың дейтін еді ғой. Арғалай кеттік. Үшінші маңызды пункт бұл фокусты ақшаға емес, беретін құндылыққа аудару үшін не істеу керек? Яғни, ойбай қашан алманы көбейтем, қашан мына 100 мыңды 200 мың қыламын деп миді ашытпай, сол құндылықтың көлемін арттыру үшін не істеу керек? Өте маңызды сұрақ. Осы нәрсені түсініп алсаңыз, осы нәрсені сезінсеңіз дәл қазір, өмір сүру өте оңай бола бастайды. Дәлірек айтқанда, ақша табу сіз үшін оңай бола бастайды. Олай болса, үшінші пунктті бастайық. Құндылықтың екі түрі болады. Жазып алыңыздар, сіздің ақша табуға әсер ететін құндылықтың екі түрі бар. Табыс әкелетін құндылықтың екі түрі бар. Біріншісі, ол өсетін құндылық, яғни өсіре алатын, көлемін өсіре алатын құндылық,
Екіншісі өспейтін құндылық. Қалай айырамыз бір-бірінен? Қалай бір-бірінен айыра аламыз? Өсетін құндылық дегеніміз бұл сіздің шынайы қалауыңызбен жасалынатын іс-әрекетіңіз, жұмысыңыз, қызметіңіз, кәсібіңіз және тағы басқа. Ол шынайы сіздің мына жан қалауыңыздан, жүрек қалауыңыздан шығатын амалдарыңыз. Ол өсетін құндылықты тудырады. Ал өспейтін құндылық зорлықпен қалап жасағаныңыз. Зорлықпен жұмыс жасау, зорлықпен немесе қысыммен біреуге бір нәрсені дәлелдеумен, жарысумен, салыстырумен, қызмет бастау, қызметке тұру, немесе реально сіздің жүрегіңізге жақын емес, сіздің жаныңыз қаламайды оны, бірақ сіз амалдың жоғынан ана кредиті төлеу керек, ана туысқа тойына апару керек деп амалдың жоғынан барасыз. Біліңіз, сіздің ол беріп атқан құныңыз ешқашан өспейді. Өссе де белгілі бір көлемге өседі, сонымен тоқтап қалады. Неге? Өйткені ол сіздің шынайы ниетіңізбен, шынайы ішкі жан дүниеңіздің қалауымен шығып атқан жоқ. Көрдіңіз ба? Міне осы екі құндылық. Енді сіздерге сұрақ. Сізде қазір қайсысы? Өсетін құндылық беріп атсыз ба? Қазіргі мына табыс тауып жатсыз ғой. Бір қызметтен, бір саладан, иә, табыс тауып жатсыз. Сол кезде беріп атқан құндылығыңыз өсетін құндылық па, өспейтін құндылық па? Шынайы қалауыңызбен жасап атсыз ба, әлде зорлықпен жасау керек деп жасап атсыз ба? 1-2 деп белесеңіздер. 1 ол өсетін құндылық, 2 өспейтін құндылық. 2 1 өсетін, бірінші өспейтін, аха. Өсетін 1 өспейтін. Мен айтып отырған сияқтысыз дейді. Шынайы 1 қалауымен дейді. Аха. Мысалы, мен жеке басым, егер менің бұла жаным қаламаса, мен бармайым, немесе істемеймін ше. Вот мен жүрегім шынайы жаным қалаған нәрсені соны тыңдаймын да, соны жасаймын негізі. Бір, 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 бір. Жақсы, бәрекелді. Көбісіңізде бір екен. Жақсы. Бәрекелді. Енді, егер сізде өспейтін құндылық болса, не істеу керек? Өспейтін құндылық болса, өзіңді тану керек. Өзіңді тану керек, өзіңді зерттеу керек. Мен кіммін, менің психотипім қандай, менің табиғатым қандай. Өзіңізді танумен айналысу керек осы сәттен бастап. Жедел түрде бір жылдың көлемінде өзіңізді зерттеңіз. Бір жылдың көлемінде түйсігіңізді тыңдаңыз. Бір жылдың көлемінде жанның қалауын анықтаңыз. Сонда сіз өспейтін құндылықтан жаймен өсетін құндылыққа ауысасыз. Ал енді өсетін құндылық болса сізде, иә, өсетін құндылық болса, бірақ айлық табысыңыз өзгермейатыр. Онда сіз кедергілерді босатуыңыз керек. Сіздің мына құндылығыңыздың өсуіне, я соны көбірек көлемін беруіне қандай да бір ішкі жан дүниеңізде, түйсігіңізде бір кедергілер тұр. Жаңа бір кісілер көп комментария жаза бастады ғой. Ойбай, бұл менің ойымша дұрыс емес, ол жаңағы не деуші еді, арамдық емес па, ол құлдық емес па деген секілді. Міне сол негізі кедергі. Сол кедергі миллион табуға кедергі жасап тұр да. Сіз бере аласыз. Мүмкіндік бар, потенциал бар. Бірақ не істеп отырсыз? Жаңағы іштегі қандай да бір өткен шақтағы негативті шаблондар арқылы шектеп отырсыз да. Белгі бір шекараға тығып қойдыңыз өзіңізді. Алла Тағала сізге шексіз потенциал беріп отыр, бірақ сіз оны қолданбай жатырсыз. Жаным ау, айналайын, мына аяқ қолы жоқ,
Nick Vujicic'ti алыңызшы, я ол басында өмірі жақсы болған жоқ, қиын болды. Бірақ сол қазір мықты спикерге айналды ғой. Неге? Өйткені ол өзінің шектейтін нәрселерді алыстады. Алыстады. Бүгін ғана мына бір YouTube-тан жақсы бір айдар бар, содан естідім, анекдот дейді. Бір бала түнде жіберіп қоя береді екен. Үлкен кісі, үлкен жігіт жіберіп қоя береді. Дәрет сындыра береді да, сонда ұялады, қатты ұялып жүреді, стрессте жүреді, қысылып жүреді, қонаққа бармайды, ұят болады деп. Сонымен психологқа барады, сөйтіп ол шешеді, іштегі блогын шешеді, сосын жаңа қасында достар байқайды, қуанып жүр, өзін еркін ұстайды. Бауырым не болды, бәрі қалай, сенде жақсы өзгеріс байқадық қой десе, иә. Я психолога бардым ба? Я психолога бардым. Не қалай енді пайдасы тиді ма? Я пайдасы тиді. Енді түнде дәрет сындырмайсың ба? Жоқ, дәрет сындыра беремін дейді. Бірақ бұрынғыдай неймен дейді. Қорқып жүрмеймін. Түсіндіңіз ба? Яғни не болды? Просто ол анау шектеуді алып тастады. Ұят болады деген. Ұят болатын шектеуді алып тастады. Мінекей. Ана абай атамыз айтады ғой, ұялмайтын жерде ұяламыз, ұялатын жерде ұялмаймыз. Тура сондай жағдайда болмауымыз үшін мынау кедергілерді босатуымыз керек. Біздің мына құндылығымызды арттыруға кедергі жасап тұрған. Мысалы, ақша қолдың кірі, көп ақша болса ол адамды бұзады, көп ақша ұрыларды өзіне тартады деген секілді, иә. Немесе көп дүниең болса мемлекет тартып алып қояды. Бұның барлығы сол іштегі шектеулер. Және бұның бір мынау қауіпті жері, сіз оны білмейсіз. Саналы түрде білмейсіз. Неге? Өйткені ол анау түйсік деңгейінде, бейсана деңгейінде, тіпті ДНК деңгейінде ол қаныңызға сіңіп кеткен болуы мүмкін. Түсіндіңіз ба? Содан жаймен тазару керек. Бай адам мен кедей адамның айырмашылығы неде деген сұрақты зерттепті. Ғалымдар зерттепті. Енді сыртта ешқандай айырмашылық жоқ. Зерттеп қараса, олардың мынау айырмашылығы ойлау қабілетінің шеңберінде екен. Ойлау қабілетінің шеңберінде екен. Кедей адамның ойлау шеңбері сәйкесінше тар болады екен, бай адамдікі кең болады екен. Сол ойлау шеңбері кең болғандықтан ол өзінің құндылығын сондай деңгейге дейін өсіре алады екен. Сәйкесінше табыс көбейеді соған сәйкес. Ал кедей адамның ойлау қабілетінің шеңбері сондай, мысалы, белгілі бір шектеумен болғандықтан ол қанша өсірем десе де өсіре алмайды екен. Оған мынау шеңберді кеңейту керек. Мінекі, сондықтан фокусты ақшаға емес, беретін құндылыққа аудару үшін сіз ең алдымен өспейтін құндылықтан өсетін құндылыққа ауысуыңыз керек. Ол бір. Екінші, өсетін құндылықты ары қарай дамыту барысында кедергілерді анықтап босату керек, шешу керек. Иншалла сол кезде сізде фокус құндылыққа ауысады. Енді төртінші пунктқа келдік. Негізгі маңызды төртінші пункт бізде ол нәтижесінде не болады? Нәтижесінде не болады? Егер сіз осы бүгінгі мынау айтылған кеңестерді қолданатын болсаңыз, істейтін болсаңыз, нәтижесінде не болады? Бірінші, өз қалауынан құрылған құндылық пайда болады. Яғни, дәйім өсіп отыратын. Сіз жай ғана жасай бересіз, өзің шынайы қалауыңызды күн өткен сайын күшейтіп, мықты қылып, кеңейте бересіз, және дәйім өсіп отырасыз. Екінші нәтиже. Нәтижесінде екінші не болуы мүмкін? Так, мына жақта менде қалып кетті. Мен енді ауыстырмаппын ғой, жандарым ау.
арнайы презентацияны дайындап қойғанбыз сіздерге. Фокус ақшаға емес, құндылыққа аудар. Фокус ақшаға емес, құндылыққа аудар деген жаңа мен айтып өттім. Бұл өте маңызды нәрсе. Сосын айтпақшы, фокусты қарызға кредитке қоймаңыздар. Қарызға кредитке қойсаңыздар, одан құтыламайсыздар. Қарыздан құтылу үшін қарыз тудыра бересіз, кредиттен құтылу үшін кредит тудыра бересіз. Ол біздің зердеміздің функциясы сондай. Дәл қазір қызыл сиыр жайлы ойламаңыз. Дәл қазір міне Гүлзасима ханым тіркелді. Дәл қазір қызыл сиыр жайлы ойламаңыз. Сіз уже ойлап қойдыңыз, қызыл сиыр қандай болады екен деп. То есть бірінші ол қызыл сиырды ойламау үшін сіз қызыл сиырды ойлап қойдыңыз да. Дұрыс сол секілді кредиттен құтылам деп аша тапқан сайын керісінше кредитті тудыра бересіз. Түсінікті ма? Сондықтан фокус бұл өте маңызды. Осы фокусқа мән беріңіздер. Мысалы, анау не бар? YouTube-та бар. Қарапайым су арқылы бронежилетті тез пісейді. Қарапайым су арқылы мынандай қалың темірді тесіп тастайды, кесіп тастайды. Оның ненің арқасында? Ол фокустың арқасында. Тонна суды бір нүктеге бағыттайды да, қатты қысыммен ұрған кезде шарт пұрт болып тастайды ғой. Одан кейін тағы бір сондай не бар. Күннің сәулесін айна арқылы жүздеген айна арқылы бір нүктеге бағыттайды да, сол кезде анау темірді бағытып жібереді ғой. Темірді бағытып жібереді. Міне бұл фокустың құдіреті. Шариғатта оны ниет дейді. Ниет. Мұсылманның ниеті амалынан жоғары дейді. Ал біз өкінішке орай амалға фокусты қоямыз, ниетке емес. Осы жерде қателесеміз. Содан кейін біздің мынау көретін нәтижеміз де бір андай не емес та, мардымды емес, берекелі емес. Осыны жақсылап ұғыңыздар. Бүгінгі сабақтың маңызды элементі осы фокус. Фокусты табысқа емес, құндылыққа аударыңыз сондықтан. Ары қарай. Нәтижесінде не болады сізде? Егер осы фокусты дұрыстап, ниетіңізді дұрыстап, құндылыққа қойып, құндылығыңызды арттырып, сол құндылықты көбірек бере бастасаңыз, 1% қосып отырыңызшы. Бірден жаңағыдай ойбай қазір мен 100% құндылықты арттырамын демей ақ қойыңыз. Күніне, айына 1% қосып отырыңыз. Сонда жеңіл түрде жылжисыз. Мысалы, сіз дәл қазір 20 балаға сабақ беріп жатқан болсаңыз, келесі айда 25 балаға қалай сабақ бере аламын деген ойды тудырыңыз. 25 балаға қалай сабақ берсем болады? Плюс 5 баланы қосыңыз. Одан кейінгі айда тағы да плюс 5 бала. Сөйтіп 5 баладан қосып отырсаңыз, сіз 10 айда 50 балаға қосымша сабақ берген боласыз. Түсіндіңіз ба? Міне, осылай әсте-әсте артамыз. Нәтижесінде тағы қандай нәтиже болуы мүмкін? Жүрегіңізде тыныштық орнайды. Көңіл күйіңіз реттеледі. Иә. Өмірдің дәмін сезіне бастайсыз. Стресс, депрессиядан шыға бастайсыз. Отбасыға көңіл бөле бастайсыз. Өзіңізге көңіл бөле бастайсыз. Денсаулығыңызға көңіл бөле бастайсыз. Дүние танымыңызды кеңейте бастайсыз. Кітап оқи бастайсыз. Бір қызығы. Жалқаулық кетеді. Әрбір атқан таңыз сізге қуаныш әкелетін болады. Түсініңіз ба? Жатқан кезде уайыммен жатпайсыз. Мынандай бір ғалымдардың сөзі бар. Егер сіз ақшаны не үшін тапқаныңызды білсеңіз, онда ол ақшаны жоғалтудан қорықпайсыз дейді. Өте маңызды дүние. Тағы да нәтижесінде не болады? Көп ақшаны жоғалтып алудан қорықпайсыз. Ақшаның саған не үшін берілгенін білсең, онда оны жоғалтудан қорықпайсың. Өйткені сіз құндылықты беріп жатсыз ғой. Құндылық берген үшін ақшаны алып жатсыз. Түсініңіз бе?
sizin akşanızda bir tiyinin, tengesin, doların biri alıp olsa, nemese jok bop ketse, nemese tabı nese bop ketse de, siz korkpaysız odan. Nege? Ütken sizin fokusunuz kumluqta. Ütken siz bilesiz, akşa kalay kiyip atkan, akşa sizge ne üşin berip atkan bilesiz. Kumluq üşin berip atır. Beresiz, o ertemek geçpe, o akşanı siz 10 ise, 4 ise, nemese 100 ise toltırıp alasız. Ağırı kettik. Üçüncü, öz kajetliklerinizde toltıralasız. Yani bir evden kajetlikmen ömür sürmeysiz. Bir evden maksat üçün ömür sürmeysiz. Siz özünüzün şınayı kajetliklerinizde toltıra bastayız. Törtüncü, özünüzge de koşan ortağa da paydanız tiyed. Özünüzge de koşan ortağa da paydanız tiyedi. Сыныз ба? Міне қаншама өзгерістер күтіп отыр да сізді. Қаншама өзгерістер күтіп отыр, егер сіз жай ғана фокусты ақшаға емес, яғни салдарға емес, себепке аударатын болсаңыз, сол ақшаны тудыратын құндылықтарға аударатын болсаңыз. Мен ойымша бүгін сіз осы құндылықтарыңызды анықтауға кірісетін боласыз деп ойлаймын. Енді сіздерге сұрақ. Сіздерге сұрақ. Қайда кетті менің сұрағым? Осы мастер-класта айтылған дүниені практикада қолдануға дайынсыз ба? Осы мастер-класта айтылған дүниені, айтылған ақпаратты теорияны, білімді практикада қолдануға дайынсыз ба? Кім дайын, қол көтеріп қойыңыз. Мен дайынмын. Мен жұмыс жасауға дайынмын өзіммен. Мен өзгеруге дайынмын. Алға жылжуға дайынмын. Амал жасауға дайынмын. Кім дайын? Мүмкін бүргеріңіз дайын емес шығарсыздар әлі. Шын менде дайынсыз ба? Әлде жай ешін тынашқан ішінде айтыр, өзгеру керек ет дегенде, бұна сестеу керек ет деп айтып атсыз ба? Шынай жүректен сұраңыз, жүректен сұраңыз. Мен шын менде дайын ба? Осына сені практикада қолдануға мен шын менде дайын ба деп сұраңызшы. Вот мені шығып атыр. Дайымын, дайымын, дайын емес сияқтымын әнеке. Дайымын. Егер ақшаның саған не үшін берілгенін білсең, онда оны жоғалтудан қорықпайсың. Егер жазып алыңыздар, ақшаның саған не үшін берілгенін білсең, оны жоғалтудан қорықпайсың. Осы сөзімді, осы нәрсені скриншот жасап, бөлісіп қойыңыздар, я? Сториске бөлісіп қойыңыздар. Дайынмын, дайынмын. Жақсы, дайын болсаңыздар, мінекі, именно дайынмын деген адамдарға арналатын жауап. Та-дан! Фокус деп аталатын менің супер тренингім бар. Именно сол фокусты құндылыққа ауыстыратын. Негативтен позитивке ауыстыратын. Фокусты минустан плюске ауыстыратын. Серпін 17, яғни 17-ші тренинг бұл. 2 жылдан бері өтіп келатырмын. Құдай қаласа, осы жолы біз ақшалай EQ-ны одан сайын арғырай зерттейміз. Ақшалай EQ-ны дұрыс қолдансақ,
дұрыс қолданса, сіздің ақша табу мүмкіндігіңіз одан сайын үлкейеді. Яғни, беретін құндылығыңыздың көлемі одан сайын көбейеді. Ақшалай IQ деген бар, яғни ақшаны қалай көбейту керек, ақшадан қалай ақша жасау керек деген білім ілім, немесе қаржылық сауаттылық. Ал ақшалай EQ бұл енді сіздің мынау ішкі жан дүниеңіздегі ақшаға байланысты мынау негативті позитивке ауыстыру. Міне сол нәрсені біз осы тренингте жасаймыз. Бұл онлайн форматта өтеді және офлайн форматта өтеді. Жеңілдік 24 сағатқа беріп отырмын. Дәл қазір сағатқа қараңыз, қанша болды? Ертеңгі осы уақытқа дейін жеңілдік сақталады. Онлайн 5000 теңге, 24 сағаттың ішінде 3000 теңге болады. Офлайн 10000 теңге, 24 сағаттың ішінде жеңілдік 8000 теңгемен дәл қазір тіркеліп қойыңыздар. Уже адамдар тіркеліп жатыр. Онлайнға кез келген мемлекеттен, кез келген ауылдан, қаладан қатыса бересіз. Бұл жерде біз практика жасаймыз. Бұл жерде теория аз болады. Көбірек практика жасаймыз. Бұл жерде түйсікпен байланысқа шығамыз. Сөйтіп іштегі блоктарды анықтаймыз. Ақшалай EQ-ны қалай көбейтуіміз керек, соны жасаймыз. Одан кейін нақты амалдарды бекітеміз. Мен миллионермін деген жаңа сценарийді құрастырып, түйсігімізге жазамыз. Содан кейін келесі алдымыздағы 60 күнге осы айтылған нәтижеге жету үшін қандай амал жасау керек, соны анықтаймыз. Ал бұл өте маңызды нәрсе. Сондықтан дәл қазір ертең емес, дәл қазір онлайн 5000 орнына 3000 теңгемен офлайн Алматы қаласында болады, Алматы қаласында өтеді. 10000 теңгенің орнына 8000 теңгемен қатысып алыңыздар. Онлайн орындар саны шексіз, офлайн шектеулі. Каспи нөмірді көрсетіп қойдым. Осыны қазір скриншот жасап алыңыз, сақтап алыңыз өзіңізге. Осы Каспи нөмірге, немесе мынау ин нөмірге жібересіз. Кімде Каспи бар, жіберіңіз. Сөйтіп чекті Динара ханымға жібересіз. Астындағы нөмірге 707-606-2357. 707-606-2357 Динара ханымға жібересіз. Ат жөніңізді жазып жібересіз. Чекті жібересіз. Онлайн немесе офлайн деп жазасыз. Болды, сізді топқа қосады. Вуаля, сіз практикалық жұмысқа дайынсыз деген сөз. Енді бұл жерде кім қымбат деп ойлайтын ана? Қараңызшы, 4 сағаттық тренинг, ол жерде практика болады. Онлайн қатысу 3000 теңге, ол өте арзан. Салыстырмалы түрде және сабақ бір жылға сақталады сабақ. Одан кейін екі чек-лист беріледі сіздерге. Бірінші чек-листте қалай табысты еселеуге болады, сол жайлы айтылады. Ал екінші чек-листте сіздерге 4 бонус сабақ беріледі. Ол тізе құшақтау жаттығуы, купюра, 7 купюра жаттығуы, қарыздан құтылу, сосын тағы біреу, есім жоқ тұр, төртіншісі. Міне осындай бонустарды сіздерге дайындап қойдық. Енді осы айтылған нәрсеге байланысты, жаңа сіздер дайынмын дедіңіздер. Енді қаншалықты дайын екеніңізді қазір осы арқылы көрсете аласыз. То есть егер сіз 3000 теңгенің өзін бере алмасаңыз, иә, өзіңіздің біліміңізге, өзіңіздің өзгеруіңізге, онда сіз дайын емессіз әлі. Тіпті сіз 8000 теңге бере алмасаңыз, онда сіз дайын емессіз. Түсіндіңіз бе? Сондықтан білім болашаққа инвестициялайтын күшті құрал ол. Болашағыңызға инвестиция бұл. Сіз қазір алма ағашын егіп жатсыз. 3000 теңгемен, 8000 теңгемен, кейбір тренингтерде 3000 долларлық тренингтер бар. Олар ес ауысқанын қасқатқан жоқ. Олар болашағына дәнін егіп жатыр. Сөйтіп алдағы уақытта оны 10 есе, 100 есе ғып қайтарып алады. Осы тренингке қатысқан адамдар қарыздан құтылып жатыр, табысын еселеп жатыр. Бір адам 3000 теңгемен қатысып, айлық табысын 100 мыңнан 500 мыңға көтерді жарты жылдың ішінде. Көрдіңіз бе? 3000 теңгелік тренинг арқылы.
Одан кейін сіздерге жеңілдік беріледі. Келесі мына біздің курсымызға қатысуға жеңілдік беріледі. Сол себепті бұл өте күшті керемет мүмкіндік. Ризасыздар ма? Мінекей уже қосылып жатыр, төлеп жатыр. Осы тренингке байланысты сұрақтарыңыз бар ма? Тренингке байланысты сұрақтарыңыз бар ма? Бар болса қоя қойыңыздар. Ризамыз, өте ризамыз. Жай ғана тегін мастер-класстың өзінде қандай құнды білім алдыңыз, иә? Ал егер ақылы тренингке келетін болсаңыз, енді ол жақта біз практика жасаймыз. Айжан ханым, қош келдіңіз. Мен уже тіркеліп жатыр. Мен қатысамын дейді. Кім қатысады? Жазыңыз, мен қатысамын деп. Мен қатысамын деп жазыңыз. Мен сіздерге бір оқиғамен бөлісейін. Сіздер жаза беріңіздер, иә? Кішкене уақытымыз бар. Мынандай оқиға. Менде 2015 жылы менде ой туды да, жаңағы құндылықты қалай арттырыламын деп. 200 оқушыға беретін білімді мен қалай 500-ге дейін, 1000-ге дейін жетсе аламын дедім. Басқа университетке баратын болсам, ондай мүмкіндік жоқ. Сонан кейін мен ойладым, мен шығуым керек бұл университеттен. Сөйтіп, кәсіпкерлікті зерттей бастадым. Әр түрлі кәсіби мектептерге, мастер-класстарына бардым, тегін, сосын ақылы түрде оқыдым, түсіндім, білдім. Одан кейін кішігірім саудамен айналыстым. Сол алған білімді бірден қолдандым. Бірақ университеттен шыққан жоқпын. 2016 жылы, ол жылы мен үшін өте қатты жыл болды, стресс болды. Міне Есбол Мырза қосылды. Әлде ханым ба? Сонда менде қатты стресс болды. Ол жылы анам қайтыс болды, марқұм. Жұмыстан шықтым, университеттен шықтым. Қалтамда көк тиын жоқ дегендей ғой мәселе. Сөйтіп жаймен-жаймен типа тырнақшаның ішінде кәсіп бастай бастадым. Қытайдан тауар әкеліп саттым. Бір емес, бірнеше рет. Одан кейін адамдардың тауарларын алып сата бастадым. Бірақ еш жүрмейді да. Өйткені бұл өсірмейтін құндылық болды да мен үшін. Ана зат сату қолымнан келсе де, бірақ жаным қалаған жоқ. Бірақ маған ақша керек болды. Өйткені отбасым бар, бала шағам бар, өзімнің асқазанымды ойлаймын дегендей ғой. Сөйтіп мен перезагрузка жасадым. Өз өмірімді қайтадан қарастырып, ішкі жан дүниеме үңіліп, түйсігімді ашып, сұрап, қайтадан білім беруге келдім. Өйткені менің табиғатым ұстаздық, үйрету, ұстаз болу, шәкірт тәрбиелеу. Естідің, 2009-дан 2016-ға дейін мен оқытушылықпен айналысып келдім де, бірден кәсіпкер, бизнесмен боламын деп өзімше жаңа салтыммен айналыстым, бірақ жүрмейді, қолым жүрмейді. Неге? Өйткені ол мені өсірмейді да, жан қалауы емес та. Сөйтсем, менің жан қалауым білім беру екен. Сөйтіп, аз болса да, аз болса да мен бастадым. Тегін мастер-класстар ұйымдастыра бастадым. Мектептердің барлығына барамын, директорға кіремін. Осылай-осылай ұйымдастырайын мұғалімдерге. Жарайды, бөлері жоқ дейді. 100 мектептің ішінен 20-сы ғана қабылдады. Колледждерге бардым, университеттерге бардым, ректорға кіремін, анаған кіремін. Сөйтіп жүріп, міне жаймен-жаймен. Ана құндылықты өсіре бастадым. Сөйтіп 100 мың теңге таптым, 200 мың таптым, 300 мың таптым, 500 мың, 750 мың, алғашқы миллионды 2016-тан бастаған болсам, мен 2016-ның аяғына қарай бастадым. 2017-нің ортасынан ары қарай, 2017-нің соңында мен алғашқы миллионды таптым. Бір жарым жылдың ішінде. Неге? Өйткені фокусты мен құндылыққа қойдым. Ол кезде мен ақшаны ойлаған да жоқ, вообще ойлаған жоқ. Бірақ анау
Мен рахаттандым да. Сабақ беруден рахаттандым. Қазір мысалы мен рахаттанып отырмын. Тегін өткізіп жатырмын, бірақ рахат алып жатырмын да. Өйткені сіздердің ризашылығыңыз маған кайф береді да. Сіздердің көзіңіздің ашылғаныңыз, кішкене болса да білім алғаныңыз, бір кеудеңізді тыныштық орнатқаныңыз, ол маған рахат әкеледі, кайф әкеледі. Одан кейін жеке қабылдау жүзде болса, мен ең алғашқы жеке қабылдауым 3000 теңге болады. И то сағатына емес. Кейде 2 сағат бойы, 3 сағат бойы жаңағыдай сеанс жасаймыз. Кейін ол 5000 болды, 10000 болды, 20000 болды, 50000 болды, 100000 болды, 150000 болды, сосын 300000 болды. 3000'dan 300000'a көтерілдім. Сөйтіп менде бір ой пайда болды да, жаным қаламай қойды жеке қабылдауды. Бірақ адамдар келе береді, келе береді, жарайды, жарайды, өтсе берем. Сөйтіп күйіп кетуге сәлі қалдым. Сөйтіп тоқтаттым. Қазір жеке қабылдау жүргізбеймін мен. Неге? Өйткені мен бір адамға көмектескеннен гөрі, иә, одан қайта 100-150 мың адамға осылай соған арнаған уақытты осыға арнаймын деп шештім. Көрдіңіз ба? Түсіндіңіз ба? Мысалы мен бір адамға бір сағат уақытымды арнап 300000 теңге тапқаннан гөрі 100 адамға уақытымды арнап, әрқайсынан 100000-нан да, ну, 100000-нан болатын болса қанша болады? 10 миллион теңге алғаным артық емес па? Енді теңге жағынан емес, құндық жағынан қарастыратын болсақ, бір адамнан гөрі 100 адамға көмектескен артырақ қой, дұрыс па? Мінекей. Түйсігімді тыңдап, солай шешкен болатынмын. Енді одан да көп адамға қалай мен білім бере аламын деген сұраққа жауап ретінде кітап жаз деді маған. Ішкі түйсігім, жан дүнием кітап жаз деді. Енді кітап жазып жатырмын қазір. Кітап жазып жатырмын. Ол кітаптың аты Түйсік деп аталады. Бірінші кітабының аты осы Түйсік деп аталады. Ол кітабымда Құдай қаласа 12 жылдық тәжірибемді салып жатырмын мүмкіндігінше. Иншалла осы жылы шығып қалады. Иншалла осы жылы шығып қалады кітабым. Тағы да адам тіркелді уже, міне тіркеліп жатыр. Дәл қазір осы Каспиге аудара беріңіздер. Яғни айтайын дегенім, менің дәл бүгінгі мастер-классқа айтқан сіздерге берген құнды, бірақ тегін берілген білім маған көмектесті деген келеді. Бір жарым жылдың ішінде мені шұңқырдан шығарып, өзімді табуға, өзімнің мынау релісіме түсуіме көмектесті. Және мен де сіздердің, иә, өздеріңіздің релістеріңізге түсуіңізге ықпал жасағым келеді, көмектескім келеді. Сондықтан да осы тренингті жасап отырмысым. Гүлжанат ханым тіркелді. Осы тренингті жасап отырмын. Бағасын ең мына оптималды баға қылып отырмын әдейі. Өйткені практика кезінде ақша төлемесеңіз сіз оны жасамайсыз. Мен білемін оны. Практика кезінде ақша төлемесеңіз жасамайсыз. Сондықтан да бұған ақша төлегенде ғана сіз ақша төледім ғой, енді жасауым керек деген ой пайда болады да. Түсіндіңіз ба? Сондықтан welcome. Оның үстіне мен сіздерге 5000 теңгенің орнына 3000 теңге жасап отырмын. 2000 теңге қалтаңызда қалады, сіздерге берген подарқым ол. 10000 орнына 8000 теңге қылып отырмын қазір 24 сағаттың ішінде. 2000 теңге қалтаңызда қалады, 2000 теңге өзіңізге бір сыйлық алсаңыз болады. Түсіндіре алдым ба? Жалпы ойымды жеткізе алдым ба сіздерге? Маңызды, мәнді ойымды жеткізе алдым ба? Және сіздерден өтініш. Дәл қазір мен скриншот жасап алыңыз. Скриншот жасап алыңыз. Сөйтіп мені белгілеп, өзіңіздің сторисіңізге салыңызшы, бүгінгі сабақ жайлы айтып. Жарайды ма? Мынаны скриншот жасап алыңыздар, мен қазір мына комментарийді өшірейін. Бескен санайын. 1 2 3 4 5. Скриншот жасадыңыздар, сақтап қойдыңыздар. Енді мен қазір өзімді шығарам деп қойыншы деп па. Қалайсыздар? Мінекей.
Енді мені скриншот жасаңыз. Мені скриншот жасаңыз. Мен бит ұстап отырайын. Битейін. Та комментарий қосып қой. Та қандай не істесем болады? Битейін мені. Вау, деп битіп. Әнекі. Битейін. Осын битейін бітіп. Мені осы жерге сіз өзіңіздің ойыңыз жазасыз. Скриншот жасаңыз. Мына жерге өзіңіздің ойыңызды жазып, бүгінгі мастер-класс жайлы. Сөйтіп мені белгілеп қойыңыз. Алмас ақынның парақшасына дереу өтіңіздер. 24 сағатқа сақталады мастер-класс. Тіркеліп алыңыздар деп ше. Көріп алыңыздар деп. Күшті мастер-класс болды. Бір күн болады Ботагөз ханым. О, міне Гүлнар ханым қосылды. Міне төлеп жатыр, тіркеліп жатыр. Тренинг бір күн болады. О, аригато, аригато. Аригато техникасын түсіндірем айтпақшы. Осы тренингте аригато техникасы арқылы бір кісі $5,000 дейін табысын көтерген. Ал бір миллионер кісі $80 миллион дейін табысын көтерген. Осы аригато техникасын ойлап тапқан адамның айтуы бойынша. Аригато техникасын Жапонның Уоррен Баффет деп атайды, аты есімнен шығып тұр. Миллиардер адам ойлап тапқан екен бұл техниканы. Осы техникамен мен сіздермен бөлсем, осы серпін тренингте. Осы қарапайым техниканы сезсеңіздер, иншаалла, сіздің мынау бір жан дүниеңізде өзгеріс болады. Сәйкесінше табысқа да әсер етеді. Қанша МК? Мастер-класс, бүгінгі мастер-класс тегін. Ал 28-іне болатын серпін тренингі ақылы. Сіз психологсыз ба дейді? Жоқ, мен рухани ұстазбын. Мен қаржыгермін, экономистпін. Мен президентпін. Мен миллионермін. Мен жеңімпазбын. Мен әкемін. Мен өз-өзіме психологпын. Психолог бойынша менде диплом жоқ, бірақ ел жұрттың бәрі мен психолог деп ойлайды. Мен психологияны университетте оқыған жоқпын. Оны мен курстардан оқыдым, тренингтерден оқыдым, сөйтіп өзіме қолдандым. Пайдасы тиді, сосын туысқандарыма қолдандым. Пайдасы тиді, қазір жаймен курс барысында мына түйсікті ашу техникасын беріп жатырмын. Яғни түйсік арқылы өзіңді емдеу, түйсік арқылы жаныңды емдеу, түйсік арқылы қаржылық тәуелсіздікке жету, түйсік арқылы Алланы тану, түйсік арқылы тіпті кейбіреулер намаз бастап кеткендер бар, түйсік арқылы бала туып жатқандар бар, түйсік арқылы көлік алып жатқандар бар, түйсік арқылы үй алып жатқандар бар. Түйсік бұл Алланың үлкен нығметі. Соны 12 жылдан бері зерттеп келемін. Сондықтан алғашқы кітабым атын түйсік деп қойғаным сол себептен. 28-ді тікелей эфирде отыру керек па? Жоқ, 28-інде жабық вебинар болады. Ол Инстаграмда емес, YouTube арнасында болады. Жабық вебинар. Ол тек сілтеме арқылы көресіздер. Және ол видео сабақ бір жылға сақталады. Егер сол сәтте көре алмасаңыз, жұмысыңызды бітіріп кеше қарай көре бересіз. Уайым демеңіз. Ақша потогын ашу керек. Негізі ақша потогы деген түсінігі бұл сіздің ақшаны ақшаға байланысты ой пікіріңіздің көлемінің ұлғаюы ғой. Түсініңіз бе? Егер табысқа, байлыққа, ақшаға, көп ақшаға деген ой өрнегіңіз, ойлау шеңберіңіз тар болатын болса, сәйкесінше ақша ағымында тар болады. Осы эфир дәл қазір болып жатыр ма? Ну, конечно, дәл қазір болып жатыр. Сізге мың алғыс. Әмин, рахмет жаным сол. Әмин. Олай болса, бүгінгі сабағымыз түйіндейік. Ақша мына нарықта өте көп. Миллиард даған, триллион даған ақша айналып жатыр.
Akşa bu teğiniz gibi hissettiğiniz şey teğiniz. Teğiniz. Bırak sol teğinizde cüze alasız mı? Eğer siz teğinizde cüze almaydın bolsanız, yani siz kayıksız cüzetin bolsanız uzakka barmaysız. Ar geçse 10 metre 20 metre gidin gana barasız. Kança metre gidin cüzesiz sonuçta 1000 tenge tabasız. Al eğer sizde kater bolsa şey, eğer sizde kime bolsa şey, onda siz kilometrelep arğaray cüzüp kete beresiz. Niye oğurluğum uzak cüzgen sayın soğurluğum akşanı mingere alatınday, sonu igere alatınday kabiliyetiniz joğarlaydı. Sonduktan da biz en bası najat özgörtümüz gerek. Түйсігіміздегі программаларды, кедейлік программаларды байлық программасына ауыстыруымыз керек. Сол нәрсені біз серпін тренингте жасаймыз. Серпілеміз. Алға рывок жасаймыз, иншалла. Алланың қалауымен. Түйсікті ашып, сізге көмектесем, ең бастысы өзгеруге дайын болыңыз. Окей? Дәлел ретінде мен өзімді айта аламын, тек қана өзімді келтіре аламын. 2016 жылы айттым ғой жаңа. Менің айлық табысым 130 мың ғана болған. Сөйтіп 2017 соңында 2018-де мен алғашқы миллионымға қол жеткіздім. Сіз де оған жете аласыз. Мен сол жолды көрсетем. И все. Чай ғана соны жасау керек. Окей. Арғарай фишкаларды, техникаларды мен енді тренингте бөлісемін. Енді ол ақылы тұрады. Ақысын беріңіз. Бүгінгі мастер-класстың ақысы ретінде сториске салып қойсаңыз болды, сол жетеді. Мені белгілеп, мастер-класты алған әсеріңізбен, біліміңізбен бөлісіп қойыңыз. Көрсін, білсін, маған тіркелсін. Жазып қойыңыздар, алмас алқанға тіркеліп қойыңыздар, көп нәрсе аласыздар деп. Тіркелсін, сіздің атыңыздан тіркелсе, сізге де сауап болады. Мен сіздерге жаман нәрсе үйретіп отқан жоқпын ғой, жақсы нәрсе үйретіп отырмын ғой. Сіздің арқаңызда тіркеліп бай болып кетсе, қанша мың теңге табады, сонша сіз сауап алып отырасыз. Рухани бай боласыз. Ізгі ниетпен рухани ұстаздарыңыз Алмас ақын. Екі дүниеде бай болайық, екі дүниеде бақытты болайық, екі дүниеде қуанышты болайық. Жүзіміз нұрлы болсын. Табанымыз нық болсын. Жолымыз ашық болсын. Төрт құбыламыз тең болсын. Құдай қаласа, сөйтіп, елдің алдында жүріп, үлгі болатын, осы елдің тұтқасы болатын азаматы мен азаматшалары болыңыздар. Әмин. 28 наурыз. Серпін 17 фокус тренингінде кездескенше сау саламатта болыңыздар. Жеңілдік 24 сағатқа ғана жарайды. Келістік па? Жақсы саттылық. Альхамдулиллах, бүгінгі мастер-класты бітірдік. Енді не істейміз?